Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия. Бүгін морковь по-корейски салатының жасалу жолымен бөлісемін. Салатқа сәбіз, пияз, чеснок, соевый соус, қызыл бұрыш, қант, тұз, кориандр, сүйкмай қажет болады. Барлық ингредиенттерді видеоның астына жазып қоям, сол жерден оқысаңыздар болады. Және сәбізді үкіштен өткіземіз. Менде осындай арнайы үкіш бар, морковь по-корейски салатына арналған. Видеода көрсетілгендей үкіш алып алсаңыздар болады. Және сәбіз өте дәмді болған дұрыс, сол кезде салаттың дәмі де ерекше болып шығады. Және бір кішкентай қасық тұз саламыз осы сәбіздің үстіне. Мен 600 грамм сәбіз алдым. Және жақсылап қолмен араластырамыз. Кішкене басып, жаңағы сәбіздің су шыққанша араластырасыздар. Бірақ қатты сәбізді езіп жібермеңіздер қолмен. Себебі сәбіз осы ұзын қалпында әдемі болып қалу керек. Соғы шыққанша жақсылап араластырасыздар. Мені сәбізді жақсылап араластырдым. Көрдіңіздер ме, кішкене көлемі де азайды және суы жақсы шықты. Артық суының барлығын алып тастаймыз. Осы каналымда түрлі салаттардың, тәттілердің, тамақтардың рецепттерімен бөлісемін. Аптасына 2 рет жаңа рецепт шығады. Сол үшін осы видеоның астындағы подписаться кнопкасын басып, каналыма тіркеліп алыңыздар. Мені сәбіздегі барлық суын алдым және суын төгіп тастаймын. Осы ыдысқа қайтадан сәбізді саламын. Қазір салатты жасауды бастаймыз. Енді пиязды тураймыз. Менде пияз үлкен болғандықтан тек жартысын алдым. Егер сіздерде кішірек пияз болса, біреусін қоссаңыздар болады. Ұсақтап тураймыз. Пияз дайын. Енді осы пиязды табада қызып тұрған сүйкмайды жақсылап қуырып аламыз. Менде сүйкмай 3-4 үлкен қасық сүйкмай. Енді өздеріңіз қарайсыздар, жаңағы салатқа байланысты сүйкмайды құясыздар. Пиязды жақсылап жоғарғы отта қуырамыз. Мені пияз осылай жақсы қуырылу керек, кішкене күйгенде дұрыс. Мені видеода көрсетіліп тұрғандай жақсылап қуырасыздар. Пияз дайын, отты өшіремін. Енді май суып қалмас үшін тез-тез салатты жасауды бастаймыз. Ол үшін үкіштен өткізілген сәбізге бір кішкентай қасық қант қосамын. Бұрыш қосамын дәміне қарай. Егер сіздерге ащы салат қажет болса, онда бұрышты көбірек қосасыздар. Дәміне қарай қосыңыздар. Бір кішкентай қасық кориандр қосамын және чеснок қосамын. Мен 5 дана чеснок қостым. Менде бұл жерде 600 грамм сәбіз. Чеснокты қостым. Содан кейін 70% уксус бір кішкентай қасық қостым. Менде қасығым кішкентай, өте кішкентай болғандықтан тағы да кішкене қостым. Бір кішкентай қасық соевый соус қосамын. Тұзын көріңіздер, соус қоспай тұрып, егер қатты тұзды болса, соус қоспасаңыздар болады. Және жаңағы біздің пиязды қызып тұрған майды қосамыз. Жақсылап қолмен араластырамыз. Қолдарыңыз күйіп қалмасын, енді ыстық болады басында. Содан кейін жақсылап араластырамыз. Салатты жақсылап араластырып болғаннан кейін міндетті түрде дәмін көріңіздер. Егер тұз жетіспесе, қант немесе соевый соус жетіспесе, аздап қоссаңыздар болады. Салат толық дайын болған кезде мен жарты кішкентай қасық қант қостым дәміне қарай. Қант жетіспеген сияқты болды, сондықтан 1,5 қасық қант қосылды. Және соевый соус қоспай тұрып, дәмін көріңіздер салаттың. Егер тұз жеткілікті болса, соевый соус қоспай қойыңыздар, салат қышқыл болып кетеді. Осы салат жасап көріңіздер, егер жазсаңыздар, комментарийға жазыңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.